Құрметті тыңдаушылар, әлеуметтік саясаттану білім модулі бойынша дәрісімізді жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз әлеуметтік өзгеріс, жақында болған әлеуметтік пікірталастар деп аталады. Осы дәрісті сіздерге дайындаған авторлар бұл Әбдірахманова Ардағанбекова, Төлеуова Маржан Өмірбековна. Ал дәрісті сіздерге оқып берген кафедра аға оқытушысы Түсіпбек Жарқын Амантайұлы. Тақырыбымызды онда жалғастырайық. Әдеттегіндей жоспардан бастасақ, бүгінгі сабақта әлеуметтік өзгерістер, әлеуметтік процесс, эволюциялық, революциялық және басқа да әлеуметтік өзгерістерді айтатын боламыз. Әлеуметтік өзгерістер, жалпы әлеуметтік өзгерістер қоғам барлық уақыттарда елеулі өзгерістерге ұшырап, белгілі бағытта дамып отыратын, ұдайы ішкі және сыртқы күштердің әсерінен болатын әлеуметтік организм. Әлеуметтік өзгерістер дегеніміз қоғамның белгілі бір күйден екінші күйге ауысуы. Ол әлеуметтік институттар, әлеуметтік ұйымдар, әлеуметтік қауымдар сияқты қоғамның жекеленген салаларын қамтуы мүмкін. Өзгеріс типтері әртүрлі және олар қоғамның қандай қырлары өзгеріп жатқандығына қарай ажыратылады. Себебі әлеуметтік жүйенің бір қалыпты емес, ол көптеген құрамдас бөліктердің жинақталған жалпы нәтижелерінен тұрады. Олардың ішінде ақырғы нысандар, нысандардың өзара байланыстары, бір тұтас жүйе ретіндегі нысандар қызметі, шекаралар, жүйе салалар, қоршаған орта. Бастапқыда алғашқы болып көрінген құрамдас бөліктер мен өлшемдер әлеуметтік жүйе моделі түрлері өзгеріске ұшырауда. Бұл өзгерістер төмендегідей болып келуі мүмкін, яғни құрамдық, құрылымдық, қызметтік, шекаралық, әлеуметтік, қоршаған орталық. Өзгерістер оқшау сипатта болып, жүйенің басқа буындарына елеулі ықпал етпейді. Жүйе белгілі бір бөлігінде өтіп жатқан процестерге қарамастан, ауқымды өзгерістерге ұшырамай, тұтастығын сақтап қалады. Басқа жағдайларда өзгеріс жүйенің құрамдас бөліктерінің барлығын қамтып, оны түбірінен қайта құрады. Бұған әлеуметтік төңкеріс мысал бола алады. Радикалдық трансформацияның бұл типін жүйенің тұтас өзгеру десе де болады. Социология ғылымында әлеуметтік өзгерістер эволюциялық, революциялық, прогресшіл, регресшіл, имитациялық, инновациялық түрлерге бөлінеді. Эволюциялық әлеуметтік өзгерістер бұл біртіндеп жүзеге асатын бір қалыпты сандық өзгерістер. Әдетте мұндай өзгерістер өзінің даму процесінде 4 кезеңнен өтеді. Мазасыздық кезеңі, көтерілу кезеңі, пішімдеу кезеңі және институттану кезеңі. Әлеуметтік өзгерістердің бірнеше себебі бар. Бұл себептер мыналар: ғылыми жаңалықтар, технологиялық жаңалықтар, ой-пікірлер, наным-сенімдер, халықтың артуы, мәдени өзара байланыс, соғыс, табиғи апаттар, тарихи оқиғалар, тағы басқалар. Әлеуметтік өзгерістер процестерінде қоғам бірнеше әлеуметтік мәселелерді басынан кешіреді. Жаңалықтар әр уақытта оңай жолмен қалыптаспайды және оған бейімделмейді. Өзгерістерге қарсы әлеуметтік қарсы тұру пайда болып тұрады. Өзгерістерге қолдаушылар мен оған қарсы шығушылар арасында қақтығыстар болуы ықтимал. Әр өзгерістің өзінше шығыны болады. Болымды нәтижелермен қатар болымсыз нәтижелер де орын алып тұрады. Мысалға, автомобильдің пайда болуы қоғамда жылдам өзгеріске жол ашқан белгілі.
тасымалдау, сауда өнеркәсібі тағы басқалары сияқты бірнеше салада болымды нәтижелерге қол жеткізді. Бірақ сонымен қатар жол апаттары, экологияның нашарлауы тағы басқа сияқты болымсыз нәтижелер осы әлеуметтік өзгерістің жемісі. Кейде әлеуметтік өзгерістер жоспарлы және жоспарсыз болып екіге бөлінеді. Бүгіндері қоғамымыздағы орын алып жатқан өзгерістерді жоспарлы өзгерістер деп айтуға болады. Жоспарлы әлеуметтік өзгерісте биліктің рөлі ерекше. Үкімет қабылданған бірнеше бағдарламаларында әлеуметтік қорғау, білім беру, денсаулық сақтау, экономика, мәдениет, жұмыссыздық, ғылыми зерттеулер тағы басқа сияқты тақырыптарды көруге болады. Бұл бағдарламалар бұдан да керемет қоғамды қалыптастыру үшін дайындалуда. Әлеуметтік өзгерістерді анықтау үшін әлеуметтануда бірнеше теориялар дамыған. Бұл теорияларға мысал ретінде Маркстың қақтығыс теориясы, құрылымдық функционалдық теория келтіруге болады. Әлеуметтік өзгеріс, әлеуметтік даму ұғымымен шатастыруға болмайды. Өйткені қоғам өміріндегі өзгерістер мен әлеуметтік қозғалыстардың барлығы бірдей оның сапалық даму деңгейін бейнелей алмайды. Кейде олар әлеуметтік даму процесін тежеп, оның құрылымдарын тоқырата түсуі мүмкін. Сондықтан да әлеуметтану ғылымында әлеуметтік өзгеріс және әлеуметтік қозғалыс ұғымдары әлеуметтік даму ұғымымен салыстырғанда кең мағынада қарастырылады. Әлеуметтік даму дегеніміз жаңа қоғамдық қарым-қатынастардың, институттардың, нормалар мен құндылықтардың пайда болуын жетелейтін күрделі құрылымдық процесс. Әлеуметтік дамуды бағалаудың әртүрлі экономикалық, құқықтық, мәдени, рухани тағы басқа өлшемдері қалыптасқан. Оның мән мазмұнын жете толыққанды түсіну үшін нақты әлеуметтік ортаны зерттейтін ғылым салаларының, әсіресе әлеуметтік философияның жетістіктері пайдаланылады. Жалпы қоғамда оның құрылымдық элементтерін дамытатын немесе тоқырататын әлеуметтік өзгерістердің негізгі себептері мен факторлар туралы әлеуметтанушылар әлі ортақ бір пікірге келген жоқ. Құрметті тыңдаушылар, біз осымен бүгінгі дәрісімізді тәмамдаймыз. Келесі дәрісімізде осы әлеуметтік өзгерістер мәселесіне арнайтын боламыз, жалғастыратын боламыз.